сәлеметсіздер құрметті оқушылар оқушылар осы видеоға лайк басып біліп жүрегімге жазыласыздар ма адаптация ол бейімделу адаптацияның түрлері болады өндірістік өндірістен тыс еңбек қызметінен кейін өндірістік психологиялық профессионалдық әлеуметтік психологиялық ұйымдық әкімшілік санитарлық гигиеналық өндірістен тыс тұрмыс жағдайларына бейімделу әріптестермен өндірістен тыс қарым, қарым қатынасқа бейімделу демалыс барысына бейімделу еңбек қызметінен кейін зейнетақыға шығуға еңбектік еңбекке қабілетсіздікке бейімделу қорек талғауға бейімделу, бейімделу. климаттық бейімделу қорғаныш гүлді өсімдіктердің айқас тозандануға бейімделуі бейімделу деген не бейімделу баладан психологиялық физиологиялық тұрғыдан үлкен қорды қажет ететін оқу жағдайларына бейімделу адаптация адаптация сезім мүшелерінің татырген, татырген діргіштерге біртіндеп икемделуі негативті адаптация күшті тетірген тітіргендіргіштердің әсерінен анализаторлардың сезімталдығының төмендеуі түйсіктің мүлдем жоғалуы немесе әлсіреуі позитивті адаптация әлсіз тітіргендіргіштердің әсерінен сезімталдықтың артуы сонымен адаптация сыртқы орта әсерлеріне ағзаның бейімделгіштігін көрсетеді адаптация латын тілінен аударғанда бейімделу дегенді білдіреді тірі ағзаның сыртқы ортада тіршілік етудің үнемі өзгеретін шарттарына бейімделуі адаптация сыртқы ортада айтарлықтай және кенет өзгерістерді көтеруге ғана емес өз физиологиялық функцияларымен жүріс тұрысынан осы өзгерістерге сәйкестендіріп белсенді түрде қайта құруға мүмкіндік береді достар мен сіздерге енді теория жүзінде таныстырдым енді сіздерге тағы да толығырақ ыңғайлы ә, болу үшін мысалы футбол сүйер қауым лиональ мессиді білет. ол барселонада өте жақсы сүйікті ойын көрсетті көрермендерге бірақ псж ға ауысқаннан кейін барселонадан яғни командасына ол адаптациясы ұзаққа созылып кетті яғни ол жаңа көзқарас франция елінің дәстүрі француз тілі тамағы ауа райы деген жаңа климатқа үйренсе алмады испанияда жылы болса ал францияда күн салқын болды сондай климаттарға ол үйренісе алмады яғни бейімделе алмады дәл сол сияқты сізді бір мектептен басқа мектепке ауыстырғанда басқа мектепке ауыстырғанда сізді сізде адаптация болады яғни сіз бірден ол мектепке үйреніп кетпейсіз ол мектептің ішіне қарайсыз сыртына балаларға бәріне уақыт керек яғни яғни адаптация, адаптация жасайсызап Адап, ә, былай айтқанда адаптировать дәл осылай сияқты басқа елге көшіп кетіңізші ол адаптацияға бірнеше айлар кетеді мысалы сіз бразилия индия Африка ұшып кеттесеңіз, ол жақтың климаты бізге мүлдем ұқсамайды ауа райы ол жақта ыстық ол жақта бешбармақ бауырсақ не екенін білмейді яғни біздердің түбегейлі қарама қайшы болады дін бәрі түгел яғни бұл адаптация ол жақта уже ұзаққа созылады яғни бір елден бір елге ауысу өте оңайға соқпайды турцияға да мысалы жақын тұрған турцияға сіз көшіп сол жаққа кетсеңіз мысалы бір жылға сіз ол жаққа да үйренсе алмайсыз яғни оған уақыт керек адаптацияға америкаға кетсеңіз де адаптация керек тіл тамақ басқа да ә, нәрсеге адаптация үлкен қала мемлекет неше түрлі ұлттар соған бәріне адаптация жасау керек біліп жүрегінге жазыламыз Laikku asamblus vaizdo įrašą.